Ақтөбе, Атырау, Батыс және солтүстік Қазақстан облыстарында су тасқына қарсы жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Құрғатылған үйлер мен аумақтарда дезинфекция жүріп жатыр. Тәуліктік ішінде тағы 20 адам үйлеріне оралды. Сонымен республика бойынша үйіне оралған адам саны 61372-ге жетті. Бірақ әлі де 5440 адам уақытша орналасу бекеттерінде қалып отыр. Тасқын аймақтарынан бүгінге дейін 23,5 миллион текше метрден астам су сорылған, ал бөгет болу үшін 7,9 миллионнан артық қапшық және 1,5 миллион тонна инертті материал төселген. Құтқару және су тасқынына қарсы жұмыстарға 4544 адам мен 717 техника жұмылдырылған.